Мусаптарды Кенже Дүйшеева сүйіктү жары Талғат Мырзаға арнағанын білесіз бе? Андын улай бір нече уақыт өтіп, мұна бүгін ұрчы айы мерімді ене да болу олтырат. Қазақстанда жашо сүрген бұл үйбілі біз тарапқа қонуқы келген екен. Ошол замат уақытты қолдан ұчырбай майық құрғанға үлгірдік. Менің үшін үйбілім ең ұйық жолдошым дегенде, анын біз бір-бізді, мен мысалы дайыма атынан айта алмаймын негедір. Дайыма Талғат Талғат деп айтқан маған кейде біреулер келіп қалғанда эле айта алмасам, болсын дайыма жан, жан деп айтамын да, ушинтип ушул сөздү. Ну бизде да сол это. Жан, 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 жан. Обращение бизде сондай. Тиздеңерде өзгөчө баягы мисалы бир нерсеге шашып аткан болсом, же болсо бир чарчап келген учурда сөзсүз түрдө мага жардам берет. Табилисти карап болсо курсагын тез тойгузай калат. Антиментип эме кылганга чейин анын дагы өзгөчө бир эмеси жакшы өтө мага жагат турганы бул эме кечикпей баратканда бала мененчи көбүнчө сол тамакканда кээде тамакты аябай даамдуу жасайт да анан бат бир нерселерди жасай коет тез. Мен барганда негедир ошол эки айга чейин өзгөчөгө уктадым. Негедир баягы көп тийиштерден баягы чарчап калган экен, кулагым тынып эле мындай звонок дагы жок, эчтеке жок, уктап эки айдай уктадым да негизи. Анан кийин эмнегедир болгон музыкага болгон кусалык башталды менде. Анан ошол эки айдан кийин үч айга мындай бараткан мезгилде анан сөзсүз түрдө баягы барганда конокко барасыңбы же чакырууга барасыңбы, бир жерге барсаң баары келиндик милдетти аткарыш керек да. Анан ошондон улам ойлойм мындай кыйынчылыктарды да эми баягы турмуш жолундагы үй бүлөдөгү тиричиликтин баары өтө берет, ал жагынан эме жокко, бирок кээде гана мындай кусалык тилге болгон кусалык болду, ырга болгон кусалык болду. Ошол убакта ошол нерселерде сиздин мага аябай жардам бердиңиз. Өзү отурду үйдө, отурдум ташадым деп давай отурду. Жарайт отурсам отур, мисалы үйдө болуп бар эмес, базалом бир убакытта уже это бирдеңе жетпейт. Клубка барып келейинчи деп уже это былай уже энергиясы девать некуда. Ну жарайт кеттик бир дискотекага барып там музыка дыдын дыдын дыдын. Я потом уже үйгө келип уф кичине ордума келдим дейт. Ушундай нормальный. Ошодон кийин түшүнүп калдым эме айтат да, ошондо айтты да мага сени үйдө кармаганга болбойт экен, капаста кармаганга мүмкүн эмес экен деп деп ошентип айтты. Анан чыгармачылыкта албетте мына чыгармачылыкта жакшы ийгиликтердин көпчүлүгүндө бүгүнкү күндө үй бүлөң колдобосо өзгөчө жолдошуң сени түшүнбөсө анда эч кандай эме болбойт, себеби кызгануу болушу мүмкүн, жаман сөздөр болушу мүмкүн, ар кандай нерсе болушу мүмкүн. Ошон үчүн ойлойм ушул репертуарымды эки тилде тең кененирээк эме болсо экен деп. Анан ошого сизден быйыл ушу жаңырлардын баардыгын ушу азыркы жаратып аткандырлардын көпчүлүгүн ушул радиолорго эмелерге эми болот, колдон келгенде анын баарын жасаса болот. Кенже айымдын жолдошу Талгат мырза кесиби боюнча юрист. Эки жаштын таанышып чоң турмушка кол кармашып бирге кадам таштаганы да кызыктуу окуяларга бай экен. Сүмөлүк жасалат го, сүмөлүктүн жасалуу эмесинде эмнегедир ошол сүмөлүк жасап ошондо өзгөчө мындай ниет кылып койгом да, ошол быйыл турмушка чыксам экен жакшы адамды жөн эле жолуктуруп ошол маңдайга жазып мындай көрүп калсам экен депчи. Анан ошол сүмөлүк жасаган күнү сүмөлүктүн бетин жаап анан эртең менен куран окуп кайра ачат го бетин. Ошондо мындай күлүп турган адамдын мындай чачы эме тармал тармал анан күлүп турган адамдын образын көрдүм да эмеденчи, сүмөлүктүн бетиненчи. Анан андай эме кылган жокмун ошондо. Ошондо 22 март болсо керек эле, 23 ушундай. Анан апрелдин 17-леринде жолдошум менен Талгат менен тааныштык. Встреча деген кафеде. Анан сүйүүнүн оту өзгөчө сразу жанып кетти деп айта албайм. Себеби биз таанышканда эми баягы бул эми Алматыда болсо, мен Ошто болсом бул кандай эми баягы ойлобойсуң го мисалычы бул нерсени. Анан ошол эме болду, бирок тагдыр экен. Үчүнчү жолу жолукканда биз баш коштук. В общем как акылдуу в первую очередь, потом что еще. Ну вот биз когда это мен Алматыда болгондо, кенже Ошто болгондо это смски жазганбыз. Там бир ай өтүп кетет, привет, как дела деп раз нормально деп жазып коет ответ. Потом бир ирет тагы да смс берсем это привет, как дела, что делаешь, десем а мы кушать готовим, убираемся дейт. А я кушать готовлю, убираюсь дейт. Я говорю, ого, деп вопрос не так говорим это. Как так, типа, а что, никто не помогает, ничего, джо, мы сами делаем дейт.
Я подумал, ну, действительно уже это. Но это дизель роли должен быть, ворчался, ишкубает, ишкубает, джонли. С кафе встреча, да, это? Ну как, отырмыз, қонақтар барымыз, это, папам отыр, мен отырмын. Это, а кенже, как, помогать это жүреді, это там, как администратор был. И папам жай это, ишвал, өтіп сұрайды это. А, Гүлшериден сұрайды, это, сіз бойдақ па, жоқ па, дейді. А, бойдақ па, жоқ па, жоқ па, да, үшін шығадыр, үшін шығадыр, үшін шығадыр. Чего ты да еще так жаришь крикину, что ну я ладай. Ну это так. Ой, прям подробно, урскую ты говоришь. Ну потом уже кинди от параметров, папа уже это тут. А, скажи, там дай, там туда сюда, да просто. Манкин была сама. А кинди, ну просто обязательно. Я был, был там где-то. Типа, чтобы отвязался, ты говоришь, всякое. И мулу гишел сан, все же, наверное, на меня дали мулу гонжоко, что он дали перестелил его минды, а это ханок шоу, там поем. Мен, на ерде отрым, кинди, на ерде отрым, вообще, в разных местах отрым. Ну потом все уже, бізге жолы қайты керек, Алматыға, и это. Ну, сюда қайты айын деп, ну ладно, пока, пока деп. Ну, жарайды, бары бізге это, түртіп, давай, давай, это, хоть телефоны поменяйте, это, ну ладно, телефон. Кенде визит қазын беріп, там, администратор, мен өз телефонын жазып бердім. Ну, пока, пока деп, кеттік. Ошол менен бір екі ай өтті, айны. Екі ай, да. Да? Екі ай өтті, ешқандай телефон деле жоқ, ештеңе деле жоқ, ештеңе. Мендер ұмыттым, бұлдар ұмыттым. Білбейм, негедір, адам интуициялық қой, интуиция мысалы мен алдап айтты ешқашан. Ан, мындай, тоқтолығын өзгөчө баа беріп жақтырдым, тоқтолығын. Анан, бардық нәрсеге шықтуы кендігін, мындай, еме қалған жоқ мұн бұрық баға. Бардық нәрсеге жасай алам, мұны деле жасай алам, андай жасап қойым, мындайым бар, тегендейім бар, дегендеген сөзді тақырыққан жоқ мұнда. Болғаны мындай, жан ділінен шындықты сөйлеген, бардық нәрсені өзінің ақылыменен қалша бардық нәрсені мындай. Ештеке дебей тұруылы барлық нәрсені жеткіліп отырғанын ұшынды білдім да. Адам емін жақсы ұлды барлық нәрсе қолынан келген барлық нәрсе келеді да ұшынысына сүйінам. Сүйінде это сондай адам, что это быстрый. Вот екі күнің ішінде, допустим, екі жылдың адамның жұмысы істеп қояды. Автомат та бұл. Мамам кенішке беріп қойды, метеор деп. Тез-тез-тез-тез. Мынау жер жаз. Бір жағы тамақ даяр, бір жағы уже стол накрытый, короче, вот так. Маған мұрда деле көй айтшы, мұндай, кейін мұндай, күйімі вообще мұндай, жашой өлбесең керек, андай мұндай дегенде мұрда көп нәрсені айтшы, анан жашуды мен аял өзінің орнын білеш керек. Мысалы, қандай ғана ережесі болмасын, бәрі сөз түрді жолдошымен ақылдашам, кеңесем, анан бұлда өз ойын айтады, анан ортадан жақсы идея жаралады, көп нәрсеге. Сөзсіз түрді, сөзсіз түрді мен талғат қайтпай ешқандай бір нәрсені жасағанға жасабаймын да. Ешқандай талас тартыстыл ештеңе жоқ. Болғаны кеде ғана осы томиристің айынан өкөз жоқ мына, жоқ мындай кичине болып қаламыз. Уағында тамақ беріш керек, уағында ұқтатыш керек, оның атасы бала шақырақ менден өтіп. Кішіне ем болып қосайым, неге мұндай жасамадың, тамағын мұндай беріш керек болшы деп осыдан кішіне өкөз таласа қалған ұшырлар болады. Енді келген ұшырда сүйлеу қот, мен де ой баланы көтеріп алып жүреді. Ештеке демейді, ештеке демейді, баланы көтеріп мұнтып. Мен тарынғанды білмеймін де, тақыр тарынғанды білмеймін, мысалы ұнтып ойыма қылбайым деледі. Ұшынды, жедіңір, ештеке демейді қойып біле әмелат бос керекті, ойлайым. Томирис төрлігін ұшырда, талғат ұшы күні келіп, Алматы қалып кетіш керек болшы да бізді. Анан біз даярдан отырып, ұшыл күні ле сағат екіде Томирис төрліп алып қойым. Анан роддомға барғандан кейін, анан өзім ойлы отам, ертесі, ойымда ойлы отам, ертесі күні еме талғат келгенде, анан жаныма келгенде көрсетім де ойлы отам да. Көрсі бұл маға чейін іле мен есал ұқты отқанда, түрі басқа еменей врастармен сөйлесіп, баса жақтан керіп, Томирисаны көріп, осы жердегі бардығын мас қылып қойып, оның кейін түшіп кеттіп. А мен аны білбей қалыптырмын. А мен бұға сүйіншіліп, баланы көріп, мен көзім ашылғандан кейін ғайра айтынам, баланы көрдім бұй десем, ой, мен бұл қачаған әлі көріп қоғам жүр. Кичінеке қызы Томиристі құчағына алышып, бала қайының жүті намаз болған жұвайлар, бұл көзірмемдер еч нәрсеге алмаштырғыз, бақытқа бөлінгін уақыт дешет. Алдыдағы жашу оңырдың әр бір мүніті ұшындан жазбасын деген тілектерменен майы кезде жиынтықтадық.